Солтүстік Қазақстанда бүгін егін ору науқаны аяқталды. Теріскейдегі диқандар қамбаға 5 миллион 425 мың тонна дән құйды. Солтүстік өңір биылда үдеден шықты. Соңғы айлардағы себелеген жауын мен жапалақтаған қармен арпалысып жүріп, астықты үсікке ұрындырмай жинап алды. Өнімділік биыл жоғары, гектарынан 16,9 центнерден айналды. Жалпы аумағы 3 миллион 210 мың гектар алқаптан осыншама өнім алу ерлікпен пара-пар, дейді мамандар. Биыл мемлекет тарапынан 17 миллиард теңге көлемінде субсидия бөлініп, агроқұрылымдар дер уақытында тыңайтқыш сеуіп, арзандатылған жанар жағармай сатып алуларына мүмкіндік туды. Қазір азық-түлік келісімшарт корпорациясы бидайды жоғары бағамен сатып алып жатыр. Өңірде 2,5 миллион тонна астық экспортқа шығарылады деген болжам бар. Биылғы жылы нарықта баға бидайдікі 38-ден 42 мың теңгеге шығын. Корпорация бүгінгі күні 42 мың теңгеден бидайды алып отыр. Бүгінгі алған кредиттер 30% қайтарылды. Арман қарай бұл салада жұмыстар жүргізіліп отыр.